Алматы қаласында коронавирус жұқтырған соңғы екі науқастың жағдайы қалыпты. Қазір олар тиісті ем қабылдап жатыр. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Тілеухан Әбілдаев хабарлады. Екі пациентте бұған дейін осы індетті жұқтырған жандармен байланыста болғандар санатында. Екеуі де стационарлық карантинде болған. Осылайша Алматыда коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны 25 адамға жетті. Қалалық жұқпалы аурулар ауруханасында 22 пациент, балалар жұқпалы ауруханасында 2 бала және ауру жұқтырған 1 ана емделуде. Бүгінде қаланың провизорлық госпитальдерінде карантинде 660 азамат, ал үй карантинде 1472 адам, қосымша карантиндік стационарларда 778 адам бар. Қазір екі аурудың, оның ішінде бір баланың денсаулығы орта ауырлық жағдайында, қалған пациенттердің денсаулығы қанағаттандырарлық. Карантинге оқшауланған барлық азаматтардың дене қызуы қалыпты жағдайда катаралдық ауытқулары жоқ.